Бүгін еліміз үшін өте маңызды күн. Қазақстан Республикасы Мәжілісінің депутаттарының және мәслихаттардың депутаттарының сайлауы өтіп жатыр. Осы сайлауда президентіміздің саяси реформалары жүзеге асырылып жатыр деп айтуымызға толық негіз бар. Өйткені партиялық тізімдерге кем дегенде 30% жастар және әйел адамдар кіргізілді. Бұл президентіміздің ұсынысы. Сондай-ақ сайлаудан кейін парламенттік оппозицияны қалыптастыруға керекті заңнамалық нормалар қабылданды. Жалпы сайлау өте белсенді өтіп жатқанын көріп отырмыз, және сайлау учаскесінде де қанша адамдардың келіп жатқанын енді бәріміз көріп жатырмыз. Бұл енді өте қуантатын жағдай. Өйткені әр азаматтың дауыс беруі бұл бір жағынан әрине азаматтарымыздың құқығы, сонымен қатар борышы. Жалпы саяси жүйемізде сайлаудың маңызы өте үлкен. Өйткені сайлау арқылы өз дауыстарын бір партияларға беру арқылы біздің азаматтарымыз мемлекеттің дамуына, үлкен бағдарламалардың жүзеге асырылуына өзінің үлесін қосатыны анық. Бұл енді демократиялық жүйенің жұмыс істеуінің бір енді осындай бір тетіктері. Сондықтан әр сайлаушы, әр азаматымыз өзінің дауысын беру керек. Әр дауыс маңызды, оған енді бейжай қарауға болмайды. Сондықтан енді әлі дауыс бермеген барлық азаматтарымызды бүгін дауыс беруге шақырамын. Сайлау учаскелеріңізге келіп, өздеріңіздің таңдауларыңызды жасаңыздар. Жалпы енді осы сайлауды өткізу үшін мемлекеттік органдар, әкімдер барлық жағдайды жасады деп айтуымызға болады. Сайлау учаскелерінде барлығы жақсы ұйымдастырылған. Енді қазір пандемия кезінде сақтық шараларда ескеріліп, керекті шаралардың барлығын енді жасалғанын көріп отырмыз. Сонымен қатар бақылаушылардың жұмысына барлық жағдайлар жасалған. Қазақстандық бақылаушыларға, халықаралық бақылаушыларға және енді сайлау учаскелерінде олардың енді жұмыстарын жаңа көріп отырмыз. Сондықтан енді байқаушылардың сайлауға қатысуы өте маңызды. Өйткені олар сайлаудың ашықтығын, әділдігіне мониторинг жасайды. Соған енді солай болуына өздерінің септігін тигізеді. Сондықтан Қазақстан осы бақылаушылардың жұмысына біраз көңіл бөліп отыр. Сондықтан барлық жағдайлар жасалды деп айтуымызға болады.